Биыл тәуелсіз мемлекеттер достастығы парламентаралық ассамблеясының құрылғанына 20 жыл. Осыған орай бүгін Алматыда парламент мәжілісінің төрағасы Нұрлан Нығматулин, Әзербайжан, Армения, Беларусь, Қырғыз Республикасы, Молдова, Ресей Федерациясы, Тәжікстан елдері, Украина парламенттерінің жетекшілерімен кездесті. Жиында Нұрлан Нығматулин, Ресей Федерациясы федералды жиналысы федералдық кеңесінің төрайымы Валентина Матвиенкоға екі ел арасындағы сауда-саттық экономикалық қарым-қатынасты нығайтып, болашақта да жұмыла жұмыс істеуге шақырды. Ал Молдова, Әзербайжан, Қырғыз Республикасының мәжіліс төрағаларына елдер арасындағы парламентаралық байланысты нығайтып, болашақта жетілдіруді алға тартты. Одан кейін Нұрлан Нығматулин Тәжікстан мәжілісінің төрағасы Шукурджон Зухоровпен кездесті. Олар екі ел арасындағы ынтымақты кеңейтуге уағдаласты.